Исәнмесез, турыдан тура эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгел Бәдрединова бүген программада. Мунда нинди генә очкычлар юк. Макс 2021 авиасалонында Татарстанның кайсы предприятиеләр катнаша һәм нәрсәләр тәкъдим итәләр? Нексам Динам материалында. Каты яңгырда елга ташып, су үйләргә кадәр керә. Сәгать кырыбыз. Негізі ахуанда қоя, бұтын жер денгізге бұғанды. Ұлы Сұлтан ауылында дауыл нәтижелерін Гүлнәс Сейфетдинова көрді. Вакцина ясау, дәвам ете. Бик жайлы, очень удобно. Сыр халқаны қам мобил пунктлардан тыш тағын қойсы жерлерді прививка ясатырға мүмкен. Бұл хақта Рәния Драхманова. Өз мәшғүллерге тағын бір ердем. Бұл проект бұман болса, ұзақ вақыт қыдан сөзіған бұл рейінді бұл үштәрі менім. Мен бұй ұлғына ашалмас едім бұл студияны. Татарстан өз мәшғүллеріне беріле тұрған микрозайымның проценті кеметілді. Олар көп мұқшаға әміт ете ала. Бұл қапта толырақ елгеше көр. Россияның үр яңашқышлары қайым заманша вертолетлар Мәскәу өлкәсінде МАКС 2021 авиасалоны өз үшін дәуам етті. Бұл шараға дүнияның 50 елінен 300-ге яқын шетел ұйышмасы келген бүгін экспозицияны Рүстәм Иңниханов қорады. Татарстан президентіна заманша шах хәм мат деп аталушы истребительні тәқдим еттілер. Татарстанның 18 ұйышмасы да яңа технологиялар білен бөлішті. Динәк Сәмеден ватуларақ. Бұйылның ең күтілген еңолығы Расида жетіштірілген Чейтмейт истребителі Шахэммат деп тәржімейділі. Ростех Дәулет корпорациясында ясалған. Самолет еңортылған хәрби техника томашашыларға әлі бірінші топқыр тәқдім етілі. Рүстәм Миңнехановқа уникаль ұшқышның барлық өзіншеліклері турында сөйледілер. Инфракрасный телевизионный диапазон, радиодиапазон, все здесь обеспечивается вывод. МАКС авиасалонында пандемия сәбәпле кіші көп болмаса да авиация білгішлерінің қызықсынуы зор. Мұнда Татарстаннан да 18 предприятия қатнаша республикада ойлап табылған яңа технологияларына тәқдім етелер. Привезли только на каждый МАКС новинки. МАКС авиасалонында біз яңалықлар білен таныштырыға тырышабыз. Бұл ең бірінші ширатта Қазанда жетіштіріле тұрған Ансат вертолетларының яңартылған Ансат М түрі. Ол Иракқа ұша ала, яңаша жиһазландырылған. Оның білен хауа шартларын ашар уақытта да қорықмышы ұшарға мүмкін. Жуковский аэродромында тәқдим етілуші заманша ұшқышлар һәм вертолетлар дүнияны шаулата. Менә Россияда жетіштірілген MS-21-300 самолеты келешәктә Боингларын алмаштырашак. Пилот кабинасында барда яңаша, білгішлер аны пыяла кабина деп атай. Рүстәм Миңниханов Волга-Днепр компаниялар төркеме жетекшілігі білен хизмәттәшлік ету хақында келішіні имзаладылар. Бұ ауыр һәм зур йүк ташушы алдыңғы ұйышмаларының бірсі. Үшрашуда шулай ұқ Қазанда электрон сәуде һәм хизмәтлер көрсәту бойынша конференция уздыру турында да сөйләштілер. Мәскәу өлкәсінен Динә Хисамдинова, Динә Ғазалиева, Матвей Шинкаренко, Дмитрий Шилов, Яңа ғасыр каналы. Токиода Олимпия ойынлары башланырға бір тәуліктен дозырақ уақыт қолып бара, Россия спортшылары қазір Японияға келуін дәуам етті. Спорт арбитраж суды қорары бойынша біздің еліне тәқдим етуші спортшылар анда нейтраль белгі астында шығыш жасай шақ шулайғына рұқсат етілген. Россия 2 елға Олимпия һәм Паралимпия ойынлары дүния чемпионатлары кебек зор спорт шараларын уздыруға дәғуақылы құқынан да мәхрүм. Токиода соңғы 10 ел ішінде ең күтіп алынған спорт ойынларының бірсі башланашақ. Есіңізге түсіребіз, Япониядағы Олимпиада пандемия себепле бір елға кешіктірілген еді. Биыл Россия жиылма командасы составында 19 татарстанлы. Кімнер медальлер білен қойтыра, кім үшін Олимпиадада қатнашу өзі үк зор жеңу. Толырақ біздің репортаж. Олимпия ойындарына һәр кім өзінше әзірлене. Біреулер енді көптен Токиода, әкімдердер соңырақ кетешек. Тек барсына да бірінші күнні карантинда өздіру шар. Спортшы Ирек Резаев түп әзірлікні Қазанда, ә бадминтончы Евгений Касецкі Токиода өткерді. 1 августа для нашего вида спорта... Августан велосипед спорты бойынша бірінші Олимпиада башланашақ. Мен әлігі спорт түрінде күш сынашашақ 9 кішінің бірсі. Хәзірге біз Қазанда, мұнда әзірліктің соңғы күндері қалып бара. Сейчас находимся в деревне, все очень здорово. Біз мұнда
Олимпия ауылында яшейбез, барысы да яхшы ойыштырылған спорт білі шығырлену мейден чығында болдым. Күнігілер ясадық, өзібізіне яхшы хисетебіз. Біздің республика дүниядағы төп спорт оқиғасына 19 спортшын әзірлеген. Бұ 2018 жылда Пхенчханда ұзған қышқа Олимпия ойынларына қорағанда 4 тапқырға көбірек. Я понимаю, что ребятам будет непросто. Бізнікілерге жеңіл болмайышағын оңлайым, шынки Азия спортшылары өз мейданларында. Олар күшлікіндәшлер. Лекен бізнікілер бірде кем түгіл, Европа дәрежесіндегі ярышларда жеңушілер. Бадминтон, велосипед спорты, езу, теннис, стендкауто, фехтование һәм суға секіру бойынша ярышлар болашақ. Лекен татарстанлардың кубысы волейболда қатнаша. Динамо һәм Зениттан бір юлы 7 ойыншы. Мы сегодня четвертый регион. Без Ильнинг Олимпия Жилма команды сан спортчилар бленте минуту бойнча дуртинчи тубек болоп турабыз. Биринчи урында Мәскәү, аннан Мәскәү өлкәсе, Санкт-Петербург һәм без. Токиода Олимпия ойыннары ашылу тантанасы жұмға Мәскәү вақыты белән күндізгі сәғат 2-дән башлана. Ярышлар 8 августа қадар дәвам итәчәк. Тарихта бірінші тапқыр олимпиада тамашашылардан башқа ғына уза. Радио Ғимаев, Алмаз Ғафиятов, Яңа ғасыр каналы. Келесі елда Қозанда бүтін дүния мақсус қышқа олимпиады ұзашақ ойыштырушыларға ердәм ету үшін 2000-нан артық волонтер керек. Олар бұй елі ғади спортшылар білен түгілі әсәлеметліклері шекілік шылар білен шылайшек шыңа көре. Октябр ойынан мақсус ұқылар ұзарға тейшілер. Қозанда ұшылған волонтерлар әзірлі өзегінде ғаризалар қобыл ету башладында енді. Толырақ Инзиле Хусейнова. Татьяна Никитина тәжірибелі волонтер. Мұңа қадарда Қозанда ұзған зұр спорт шараларында ердемші ролін башқарған. Сәлеметліклері шекілі болалар білен дәшілегенін бордей. Шуңа көре, мақсус олимпиадада да құрықмыша волонтер боларақ қатнаша. Более внимательно, более ответственно. Оларға айрым иқтибар керек. Мұңаршы да волонтер болып ішлегенін болды. Лекен бұйылы тағында жауаплыра қорым. Спортшылар біздің ердемні тұйырға тейшілер. Волонтерлар қойда ішлеешек, ненде тәлептер өтерге тейш, оларға бұ қоқтағына оңлатмайлар шынсы. Бұйылы сәлеметліклері шекілі спортшылар білен іш алып барыға тұры келешек. Шуңа көре, өз-өзіңні тұту, ұртақ тіл таба білу мүхим. Әлбәтті, нешік мұнды кішілері білен, специалянын пеадатлары білен, нешік ішлерге, нешік өзіңді тұтарға, нешік алар білен, оралашырға біріншіден. Здесь должны быть... Мақсус олимпиадада қатнашашақ спортшылар білен игілікілі гіл ердімге әзір тұрған кішілер шілерге тиеш. Оларының қылықларын да өзіншелеклерін де оңлап тұры мұхим. Мақсус олимпиадада қатнашашақ Вячеслав Турин да бүгін волонтерларына әзірлі өзегі ошылышына келген. Ол флорбол спорт түрі біле шығыленен, қиялы да зұрдан, келешекті темір ояққа басып хоккей біле шығылену. Әмінді спорт шаралары мақсатларға еріші юлында бірінші адым. Волонтерлар ердемі ойыруша мұхим. Волонтерлар бізге бик те керек, шынки ойыннар барышында олар түрлі яқлап ердем көрсетті. Қоя борасын, юлын ішік тобасын, неше минуттан әзір боласы барысын да олардан білебіз. Бүтін дүния қышқы ойыннарында 2000-ге яқын спортшы қатнашыр деп күтілем. Шуңа көре 2250 волонтер керек. Ердем итерге тілек білдіріп, 5000-леп ғориза келген енді. Хәзір олар білен әңгімелер оздыралар. Октябр ойыннан есе мақсус оқытулар башланашақ. Инзиле Хусейнова, Ленар Хожахметов, Яңа ғасыр каналы. Кішілі яңғыр елғаларына ярларынан шығарып бақша үйлеріні су баса. Балық Бестес районы Ұлы Сұлтан ауылында сейшенбі күн болған хәл дейістелеген жұртқа зиян салған. Өсіп тұрған бәрәңгілер ағып кете, пішенлер су астында қолып, ярақсызға үйлене. Жұртларына су кіргендер бүгінде орын жерлерін кептіре. Мүкіліна Сайфеддинова репортажы. Яңғыр башта әкіріңгінә сибәлі, оннан дауыллап яуа башлай. Ул шақта үйлерден шығырға да құрықтық дей ауыл халқы әкімніңдір мұнша, абзар түбәлерін қойра, теплицаларын үшіра, ә су бойында яшаушылар бұ аташып шығудан зиян көре. Бір сағатта яумы өзі, әмә күшлі бұла, көшідегі юртларда көрінмей. Мен 68 ғазды бірінші мәртәу көремін мұндай. Тамаша деп айтамын. Тамаша. Бұл үстінен су ақты кругым. Мені өзімнің іш көразына бәрәңгінап шығып кетті ағызып. Міне бұл Ибрахимовларының яшілше бақшасы әлі де су ішінде хаман сіңіп біте алмай. Елға суы үйлеріне қадар кірген. Мұна шушынан 90-дан 5 тұтыра көйін. Қонда қоя бүтін жер деңгізге болғанды. Мұндай халдың бір қашанда болғаны жоқ еді. Котеллер көтерілген шекілі міне бұлайды көтеріліп кеттілер. И үйде түгінде таба нетті, тартылды. Фундаментлар тартылды. Әлі де үй жиялар мұнша дадашулық хәл. Қорықтығынды, қорықтығынды, мен қазір дәдірілдім. Тұншып жатқан әйбірлеріне жуабыз. Бүтін матраслар, бүтін әйбірлер, бұл баласыларын шоңа шығарған нарынды. Түшемнен оған әншіп. Кімге үйден астынан беріп кіре, кімгедір түшемнен оға. Мұхаммед шындарының үйлеріне де, мұншаларына да су өткен. Яңғыртыңға шурамға шықсалар, онда да су ғалеметлері күтіп тұра. Бүшен су ішіле қолды, ошатабыз қышқа бұйыл.
Қара бұл тамашаны. Қабақлар қолды су ішінде. Қара бұл қаліне. Міне бұқша ортасында жүремін. Беренгілер су ішінде. Бік ауырлық біле алдық. Конечно, бұл пішенлері мен ярым тұралар, бұл 2000 бетінді пішенлер. 29 тюкавай пішен су астында қалды. Ол қазір ярақсыз. Елғада су ташқыны бік күшлейді. Зур ағашларға қадар ағып келдеділер. Қойбірлері тұрбаларға да тығыла. Ташулар бұладыр, ену бұл қатылы мініп үйлері басқаны жоғы. 1200 диаметрлі 2 тұрба тұранда сыйышмады су. Дәнішім тағы үстерге керек бұлайын тұрба. Күршідегі Шермішен ауылында да яңғыр күшлі болған ауыл халқы мұндай хәл бөтен қабатланмасын, яңғырлар хауф қатарсыз яусын деп тіре. Балық Бістәс районынан Гүлна Сейфедзинов, Рәмзел Гарипов, Яңаға Сыр каналы. Омск өлкәсе Қаракөл ауылында янған йыртлар орнына яңаны түзу үшін 10 миллион сум ақша жиылған, 3 миллионы Татарстаннан. Май башында урман һәм сазлықтан ауылға көшкен ут 25 йырт һәм қырылманы юк итә. 11 ғайле түбәсіз қалды. Қаракөл 375 йыллық тарихы болған татар ауылы. Ғадәттән тыш хәлдән соң биредәге төзелеш эшләре ничек бара? Хәбәршеләребез белешті. Бәрне мәне құтқара алмадық. Балаларны алдық, и документларын алдық. Моментальнан та Бәрәй бір ішілерлік уақыт болмады, мүмкіншілік де болмады. 6 май күні болған янғынны Қаракөл халқы мен шылай еске ала, ең мұхимы өзлерінің сәлеметлігіне зиян келмей, тірліклерінің де көпшілігі күтуде болған, әмі қой бір йұртларыны ұстап құлап қала алмағанлар. Орынлар суасылықлы, біз балота, қуамыш, біз сплошной ұляқтан от етіп келді. Пашта уйлатық ел тігі яқы тұрған еті. Ауылда 11 йорт янашыл есептен Шамир Шиховныңқы да барсы да көз алдында қара күлге айлене. Біздің мына шушы бірінші йортқа мына шушынды түмгәяклеріні атқан үйірме мына неше метр 25-15 метрдан күл аша елға аша мына шушы ауылға бірінші отын атқан. Мәрхәмәтлі кішілер ярдәмі білән қара күл ауылы халқынан шулы күні ақша жия башылар ең біріншілерден болып Татарстанда болыша. Татарстан яғынан әлбәтте Әлігі Қаракөл ауылынан зиян көрген ғайлелерге Татарстан президенті Рустам Нұрғалиевич Миниханов тарапынан 3 миллион сум ақша бөліп берілді. Әлі түзесі бар, материаллар керек, іштерге керек, ләкен енді үміт бар. Шоңа көрі, иншалла, Аллахның ярдамы білен бүтіні бізді бірге, міне бұйылғы жәйіні үйлеріні түзі бітіріп, күз күні енді шушы үйлерді рәхәтләніп, бәхетлі болып, яши башларға. Қаракөлде енді 6-шы үйінің төбесін ябалар, һәр кім көзге қадар зор эшләрне түгәлләү турында хыяллана. Ауыр вакытта ауыл халқы бір-бірсенә зур терәк булган Қаракөлдән бер генә кеше дә күченеп китергә теләми. Янгын булган җирдә алмага шия агачлары утыртырга уйлыйлар. Бу май ая алып килгән борчыны әз генә булса да оныттыру өчен эшләнелә. Руслан Сынҗанов, Яңага Сыр каналы. Бүгінгі Татарстанда ковидқа қоршы 748 мыңнан артық кіші вакцина ясатқан, 510 мыңнан артығы екінші дозасында. Республикада прививка қодату үшін 150-ден артық пункт ішілі. Қазанда бір ойылық метроның 9 станциясы янында вакцина ясатып болса, қазір 4 тұқталыштағына қолған бұ қызу хауа тұрышына бәйлі. Шылай Роспотребнадзор юғару оқу йыртлары қызметкерлері һәм студентларына вакцина ясату мәжбүри деген көрсәтмә дә шығарған. Ни үшін? Вузларда моңа ничек қарайлар? Вакцина ясау республикада нендей тезлектә бара? Рәни Абдрахманова. Қазандағы түзіліш керек яраклары кибетлерінің бірсі. Альберт Ғымеров шушында оғышлей. Табипларының өзлері мұнда келуі яқшы болды әліде. Важна она и в работе, и в семье. Вакцина ясату керек. Бұл һәр кішінің социаль жауаптылығы деп санайым. Біз кішілер білен көп санлы сатып алушылар білен ішлейбіз. Өзіміз ауру йықтырудан да, башқаларға ертуден де. Алла сақласын. Береде вакцина ясату пункты 2 атналық ашылған. Күніне 50-60 кішіге прививка ясайлар. После работы, во время перерыва. Негізде іштен соң келелер, кешкі уақытларда кіші көп бола, ерлі хатынылар парлап келе, кибет қызметкерлері тәнефісләре уақытында да кіріп шыға. Қазан халқы һәм қонақлары үшін ең жайлы прививка пунктларының бірсі міне мында башқаланың үзек универсал кибетінде. Темір жол вокзалына яқын болу себепле біріге туристлар да көп келедилер, шет елдерден келушілерге ясамасалар да, Россияның шет түбәкләрінен мұражағат етушілер біріде прививка қодата ала. Для нас необходимо, чтобы был человек гражданин Российской Федерации. Вакцина ясата алу үшін кішінің Россия гражданины болу керек. Әйтік бізге Краснодар краеннан, Мәскәу һәм Ульянск өлкәләреннән келушілер прививка қодатырға кіргені бар. Бұл пункта күніне 100 кішіге вакцина ясау мүмкінлігі бар. Қызықсынушыларының сұрауларына жауап та берелер. Шулай да прививка ясатушылар метро станциялары янында тағын да көбірек. Мұнысы яшлік тұқталышы. Бек жайлы, қорықмағыз, ничего страшного нету. Кеше мен
прививканы ясадым да, бүгін мужын Ирин этот алып келдім. Хотим в ближайшее время сделать. Вакцина ясатасыбыз келет, изден қодата шақбыз. Потому что все-таки время такое, страшно ходить по улице. Чинки уақыты шындай, урамда ерге қорқыныш, ясатсақ азырақ ауырар едік. Дом, в принципе, недалеко от дома. Иден ирак болмау ыңайлы келдің, ясаттың мен әлі қазіргі келе бастым, университеттен қоштылар. Университет дегеннен Роспотребнадзор шыннан да Татарстанның 6 юғары оқу йыртына қызметкерлеріне һәм студентларына вакцинаны мәжбүри ясату турында көрсәтмә берген. Июль башында Қазан дәүләт архитектура төзелеш университетында, әбу атнада Қазан федераль университетында да тиешле қарарлар қабул ителген. Мы получили біз көрсәтмәне алдық һәм бернигә дә қарамастан аны үтәргә тиешбез. Безнең өчен хезмәткәрләрнең дә, студентларның да сәламәтлеге мөһим. Оқу-күту барышына зыян килмәячәк. Бүген университетта оқучылар да, хезмәткәрләр дә үзләре һәм якыннары өчен куркынычсыз шартлар тудырырга кирәклеген аңлый. Шуңа вакцина ясаталар. КФУ карары белән университет биналары һәм уку корпусларына бары тек тиешле документлар булганда гына керергә мөмкин. Соңгы тәүлектә Татарстанда 6418 кеше ковидка каршы вакцина ясаткан. Беренче дозаны республикада 750 меңгә якын кеше алган. Бу тиешле күләмнең 40%-тан артыгы. Әтүбән Камыда инде коллектив иммунитет халыкның 54%-ында бар. Шәһәрдә 66 мең кеше вакцина ясаткан. Рания Драхманова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Соңғы тәулікті Россияда тоған 24471 кішіге ковид диагнозы қойылған инкуб ауырушылар ғадеттегіше Мәскәуде 4287 кіші. Мәскәу өлкәсінде 1800-ден артық, Санкт-Петербургта 2000 тересі, Башқұртстанда 248 ұшырақ. Татарстанда соңғы тәулікті 52 кішіде коронавирус ошықланған, 13 хастаханада 39 үйде дауалана деп хабар ете республика штабы. Шулайық республикада коронавирустан 5 кіші өлуі белгілі болды бұ. 75-93 яшлік ир-атлар һәм 74-75-80 яшлік қатын-қызлар. Татарстан дәүләт кеңесчесе Минтимер Шәмиев бүген Покров кафедра соборында булды. Ғибәдәтхана башлығы Роман Донцов аңа экскурсия үткәрә, құрылманың тарихын сөйләп. Покров соборын төзү 1884 елда ук башланган. Тик аны 1909 елда гына изгеләндергәннәр. 1930 елда совет хакимияте тарафыннан бина дәүләт архивына тапшырыла. 67 елдан соң чиркәү дин тотучыларга кире кайтарылган. Минтимер Шәмиевкә шулай ук ғибәдәтхананың осы катында урнашкан борынгы йолалар тарихы музейында күрсәтүләр ул 2020 елның декабрендә ачылган иде. У нас есть икона 17 века, Казанская в полный рост. Это Пресвятые Богородицы с Христом, младенцем на руках, и Казанские святые, Гурьев, Сарнак и Герман. Такой иконы нигде в Казани не найдется. Татарстан үз мәшгүлләренә бирелә торган микрозаймның проценты кимитилде, хәзер ул 6-5.5-га кадәр калдырылган. Дәүләт ярдәме кеше һәм урта эшмәкәрлек ил күләм проекты буенча күрсәтелә. Үз мәшгүлләр күп мәхшәгә өмет итә ала һәм аларга тагын нинди ярдәм булачак, Илгишә күреп сөйләр. Микрозаймга мин шушы зур холодильник алдым. Хәзер инде безнең анда чәчәкләр. Суыткыш алуына түгел ремонт та ясалган шешек төрләре дә арткан. Үз студиясен ачу үз мәшгүл Илюза Халиуллинаның хыялы була. Хәзер аның бизнесы яңа дәрәҗәгә күтәрелгән. Ул Татарстанда беренчеләрдән булып үз мәшгүлләргә бирелә торган ташламалы микрозайм ала. Күләме 200 мең сум. Белдем үзем интернеттан тауып, бу миңа бик каты булышты. Бу проект булмаган булса, озак вакыт кына сузылган булыр инде бу эшләрем минем. Мин бу ел гына ача алмас идем бу студияны. Мондай микрозайм үз мәшгүлләргә кеше һәм урта эшмәкәрлек ил күләм проекты буенча бирелә. Хәзер иң югары процент ставкасы 6-5.5-га кадәр төшкән. Мондай ярдәмгә үз мәшгүл булып теркәлгәненә ярты елдан да ким булмаучылар өмет итә ала. Микрозайм 3 айдан 1 елга кадәр вакытка бирелә. Ярдәм күләме ярты миллион сумга кадәр. Он представляет нам описание своего бизнеса. Һәр үз мәшгүл безгә бизнес-план тәкъдим итә һәм микрозаймга ия була ала. Аны кулланучылар кредиты белән бутырга кирәкми. Микрозайм берер алдыннан без кешенең кредит тарихын тикшерәбез. Бизнесның үсеш мөмкинлекләренә бәя бирәбез. Республиканың 50-гә якын үз мәшгүле бу ярдәмнән файдаланган инде. Гомумән алганда аларга 6 миллион сум акча күчерелгән. Моннан тыш эшмәкәрлеккә ярдәм итү фонды үз мәшгүлләр өчен укулар оештыра. Аларга төрле күргәзмәләргә һәм интернет сату мәйданчыкларына чыгарга ярдәм итә. Хәзер Татарстанда барлыгы 132 мең кеше үз мәшгүл буларак теркәлгән. Илгишә Куров, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Урал эшмәкәре ничек итеп Татарстанда мелиорация системасындагы сатып алуларга кымачаулаган? Кырылык шартларында республика кырларындагы вәзгыятьне тагын нәрсә катлауландыра ала? Кем гаепле? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз.
Парковкаларда ясарға, оғашыларыны да соқларға бүгін халық мүрәжәғәтләре белән эшләү оператив үзәгендә шул хакта фикер алыштылар. Ишек аллары һәм иҗтимагый урыннарны тәртипкә китерү турында теләк тәкъдимнәрне түгәрәк өстәлдә җиткерделәр. Халык белән очрашуда Түбән Кама мэры Айдар Мершин, Дәүләт Советы депутаты Марат Нуриев, республиканың төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры урынбасары Илдус Насыров катнашты. Анда безнең ишек алда президент программасы үтәлеше, подъездларны ремонтлау, яктырткычлар һәм видео күзәтү камераларын урнаштыру хакында фикер алыштылар. Когда люди вовлекаются. Бу эшләргә халык җәлеп ителгәндә, әлеге программаларның мөмкинлекләре тагын да арта. Монда социаль мәсьәләләрдә, иҗтимагый сорауларда, инфраструктурага кагылышлы проблемаларда килеп чыга. Шуңа күрә проектларның әһәмияте бик зур. Быйыл біздің ишек алды программасы бойынша Қазанда 400-ден артық ишек алдын түзекләндірешекләр. Хәзерге оларның ширігі яңартылған инде. Үш барышы білен бүгін Татарстан Дәулет Советы депутаты Марат Нуриев танышты. Ол Чуйков урамындағы 25-ші ерт ишек алдын қорай, шул тиреде яшәүші халық білен оралаша. Әлік береде балалар майданшығы іске әйул һәм тротуарда асфальт таушалған болған. Вы сегодня видите, уже практически работа завершается. Күргенегеше бирде эшләр тәмамланып килә. Асфальт үшәлеп бетә, җылылык трасса алыштырыла. Юлларны җигәннән соң яңадан казымасы өчен барлык эшләр комплекслы итеп башкарыла. Проводится комплексно. Петрәч районында өй туе, Кылай авылында 5 бәхетле гаиләгә яңа йорт ачкычлары тапшырдылар. Бу авыл территорияларының комплекслы үсеше программасы буенча төзелгән беренче өйләр. Анда агролык хуҗалыгы хезмәткәрләре яшәячәк. Яңа федераль программа 2020 елда гамәлгә ашырыла башлады. Ул авыл халкына 3 төрле ярдәмне күздә тота. Авыл ипотекасы программасыннан инде 1700 татарстанлы файдаланган. 4 миллиард сумга якын кредит тапшырыла. Арендага биреләчәк торак төзелеше өчен финанс ярдәм программасы кысаларында 217 миллион сум бүленгән. Торак шартларын яхшырту юнәлешеннән 316 гаилә файдаланган, ярдәм чаралары алган гаиләләрнең 13-е Петрәчтән. Я работаю главным экономистом. Мин баш икътисадчы булып эшлим. Тормыш мондый борылыш алыр дип уйламаганда идек, әмма программа барлыкка килгәч катнашып карарга булдык. Документлар җыеп бирдек. Моңа кадәр фатир арендалап тора идек, хәзер үз иебез булачак. 1,3 миллиард у нас с учетом регионального софинансирования на этот год. Быйыл ауыл территорияларының комплексы үсеше дәүләт программасы кысаларында Татарстанга 1 миллиард 300 миллион сум акча бүлеп бирелде. Бу былтырғы белән чагыштырганда азрак әлбәттә. Программаның максаты ауылда яшәүчеләр өчен шартлар булдыру. Казанда әкият балалар үзәге базасында мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен ял итү үзәге барлыкка киләчәк. Алар биредә программалаштыру, робот техникасы түгәрәкләренә йөри һәм театр сәнгате белән шөгыльләнә алачак. Бу дәресләрдә балаларны әйләнә-тирә мөхит белән таныштыру өчен махсус алымнар да кулланырга җыйналар. Анда аутизм белән авыручыларны да кабул итәчәкләр. Әлеге проектны «В твою пользу» хәйрия фонды тормышка ашыра. Үзәк белән Казан мэры Илсур Метшин танышты. Биредә 7 яшьтән 14 яшькә кадәр 40 бала шөгыльләнәчәк. Үзәк инклюзив форматта эшли, анда теләге булган һәр бала йөри ала. Социализация наших детей. Балаларның дөньяны танып белүе бик мөһим. Казан һәр кем өчен яшәргә уңайлы булган игелекле шәһәр булырга тиеш. Что вот ваш фонд «В твою пользу» уже не первый такой проект реализует. Сентябрьдә узачак Дәүләт Думасына сайлауда катнашу өчен документларын бүген гамәлдәге депутат Әлфия Кагогина тапшырды. Ул Яршалы бер мандатлы округыннан катнаша. Округ комиссиясе аның документларын теркәү мәсьәләсен 10 көн эчендә карарга тиеш. Теркәлгәннән соң Әлфия Кагогина сайлау фонды ачып, үзенең ышанычлы затлары белән эшли башлый ала. Башкортстанда татарлар ничек яши, көн күрә һәм үзара оралаша. Бүген бу хакта бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге җитәкчесе Альфред Дәүләтшин туры элемтә вакытында сөйләде. Хәзер күрше республикада 1 миллионнан артык татар яши, 10-нан артык татар иҗтимагый оешмасы эшли. Быел Уфада бөтен Россия төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы үткәрелде. Татар телендә телевизион һәм радио тапшырулар чыгарыла. Быел гына туган телебездә 2000-нән артык китап, газет һәм журналлар бастырылган. Бүген Башкортстандагы татар оешмаларында халык санын алуга әзерлек эшләре алып барыла. Матбугат конференциясында билгеләп үтүләренчә, быел анда электрон рәвештә катнашырга мөмкин. Җанисәп мәсьәләсе 2 елга кадәр сузылды. Инде аны тизрәк үткәрергә кирәк. Әлбәттә, төрле чирләр, пандемиялар белән сәбәп бар икән, аны инде хәзер бөтен мөмкинчелекләр бар, госуслугалар бар. Халык арасында мына бу электрон вариантны популярлаштырырга кирәк, һәм тиз генә аны электрон вариантта үткәрсәң, дәүләт бөтен нәрсәне теләсә, бөтен нәрсәне үткәрә ала.
Бүгін Қозанда Россия география жәмғиетінің көшмә көргәзмәсі ашылды. Экспозицияны Россия менің тарихым паркында көрге мүмкен. Мұнда еліміздің 22 шәһәрінен жиылған сирек тарихи әткерлер һәм архив документлары бар. Россия географик жәмғиеті вәкілдерінің Урал, Сібір, Ирак, Күншығыш һәм башқа төбәкләрін өйрәну материалары, үзенчәлекле карталар күрсәтелгән. Күргәзмәдә айырым урынны БК-31 бронетанкері һәм фин култығы түбеннән күтәрелгән әткерлер алып тора. Алар беренче бөтен дөнья һәм Бөек Ватан сугышы елларына карый. Бу экспонатлар археология мирасы объекты дәрәҗәсенә ия. Күргәзмә 31 июльгә кадәр эшли. 15 марта. 15 мартта күргәзмә Мәскәү шәһәрендә эшли башлады. Казан экспозиция тәкъдим ителүче 10-нчы кала. Башкаладан соң тупламалар авиатранспорт белән Оренбург, Новосибирск, Екатеринбург, Абакан, Кызыл шәһәренә күчерләчәк. Экспозицияның соңгы тукталышы Ирак Көнчыгышта. Қазақстанның Алматы өлкәсіндегі Олтын Эмель Милли Табиғат паркында қойылған фотокопқынға қор барсар әлеккен аларыны башқаша ирбислар деп тәлтейлер. Әлігі ертқыш хайваннар қызыл китапта аларының соны 3000 ярымлап қына қолып бара. Әуізған еліне ісі шундай қор барслары Акбарс хоккей клубы камераларына түрілген бұла. Бұл видео білен өзінің инстаграм бетінде Татарстан президенті да ортақлашқан еді. Біздің Акбарслар Алтайда деп язып қойған Рустам Минханов. Әлігі шынды яңалықлар еді кешілері біз матур өтсін. Исәне мен бұлық. Исәмісі тефірді хава тұрышы шығарылшым. Жүмқіреті бізге салқын хава амасылар өтіп кірдім. Температуралар түбән әйді, яңғырлар яуды. Міне келесі тәуліктәді Яндекс погоды мәғілмәті бойынша күн ек күн шығышты. Бүгілмә баулы азына қайда ояз ұшан болытлы хава 23 градус жылым. Түнек күн шығышта түбән камы ершалы ола боғада болытлы орны білән яңғыр температурым 22 градус. Түнектам Ақтаны шәгіржі Менделеевскіда яуым түшімнәр жылылық 23 градус жылым. Түнек күн батышта орша көкмара болдайшта сүрін күн температурым 21 градус. Күнек күн батышта Бұлғар бойы шүпірәлді қысқа вақытлы яңғыр яушақ 23 градус жылым. Шестая нұрлатнымады шермішенді бұлытлым 22 градус жылым. Түнлі республикамызда небары 11-14 градус жылым. Олдағы күнлерді синоптик хәл әлені өзгәрмей. Мәркәзі біз Қазанда ояз ұшан бұлытлы хауа яңғыр яушақ күндіз 22-24 градус жылым. Жел күн шығыштан орташа тезлікті. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 745 мм тәшкілеті. Хауаның шағыштырмашы адымлылығым 50% жерінің магнит қаратаныш. Хава тұрыш тұрында әлігі әмін ашылар еді. Біздің каналда қалығыз.